Ақтөбедегі Айзет Гринхаус ірі жылжай кешені бұйыл толық қуатына жетпек. Индустрияландыру бағдарламасына енген бұл жоба жылына 1500 тонна қызанақ өсіруге арналған. Әзірге жылжай кешенінің өнімі ішкі нарықтың сұранысын толық өтеп тұр. Қазір бізбен осы өңірдегі тілшіміз Нұргүл Қонақбаева тікелей байланысқа шығалы тұр. Нұргүл, қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз. Жылыжайдың тыныс тіршілігі қалай, болашаққа жоспарлар қандай? Қайырлы күн, Алмагүл, біз қазір қаладағы ең ірі жылжай кешенінде тұрмыз. Ол 3 гектар алқапты алып жатыр. Мұнда 50 адам тұрақты еңбекпен қамтылған. Жылжай мемлекеттік бағдарлама аясында осыдан 4 жыл бұрын іске қосылған болатын. Бұл жерде қызанақтар голландиялық технологиямен өсіріледі. Жылжай тамшылатып суару әдісімен жабдықталған. Ұзындығы 15 метрге дейін жететін мына өсімдіктер, яғни 1 шаршы метрінен жылына 50 келіге дейін өнім береді. Голландия мамандары бақша өсімдігінің бой көтеруін, минералды тыңайтқыштармен байытылуын жіті қадағалап отырады. Қызанақтардың гүлдерін тозаңдандыратын аралар да омартасымен шетелден арнайы әкелінген. Жылжай кешенінің өндіріс жөніндегі менеджері Амангелді Түркменбаев қазір бізге алдағы ауқымды жобалар туралы айтып бермек. Амангелді Әзизжанұлы, алдағы уақытта қияр өсірмек те ойларыңыз бар екен. Жоспарға сәйкес көкөніс түрлерін көбейтесіздер ме? Әрине. Біздің алға қойған жоспарларымыз өте көп. Қазір кезде қалалық әкімшіліктен 6 гектар жер алып қойғанбыз. Енді біздер голландиялық әдіспен қияр өсіруге кірісеміз. Сол кезде 75 жұмыс орны ашылады тағы да. Және де қазір кезде техникалық жобалық құжаттарының барлығы дайын. Қазагроқаржы акционерлік қоғаммен қаржыландыру жөнінде келіссөздер жүргізіп жатыр. Біздің өніміміздің ең басты ерекшелігі ол, яғни сапасы болып келеді. Құрамында ешқандай қоспасы жоқ, табиғи таза өнім болып саналады, сондықтан да өте жоғары сұранысқа ие. Бір кішкентай тұқым 3 ай бойы өсіп өнім береді, және де 9 ай бойы тұтынушыларымызды толық қамтамасыз ете аламыз. Қазіргі кезде біздің өнімдеріміз қаланың ірі сауда орталықтары мен базарларына толық жеткізіліп отыр. Рахмет. Экологиялық таза өніммен болашақта еліміздің өзге де өңірлерін қамтып, жаңа жобалар арқылы жұмыс орындарын көбейту межесі тұр. Бастысы өнім сапасы жоғары. Бүгінде қалада ауқымы 8 гектардан асатын 5 жылжай кесені жұмыс істеп тұр. Тұрғыны 400 мыңнан асатын үлкен шаһар үшін бұл әрине аздық етеді. Жалпы қалада 2017 жылға дейін жылжай алқаптарының көлемі 25 гектарға жетпек. Ал біз тұрған мына жылжай алдағы жылдары 3200 тоннаға дейін қызанақ пен қияр өсірмек. Алмагүл, мендегі ақпарат әзірге осы. Жылыжай ұжымының ауқымды жоспарлары іске ассын. Рахмет. Ақтөбе өңірінен тікелей байланыста тілшіміз Нұргүл Қонақбаева болды.